Алдағы 3 жылда өңделген өнім үлесін 70%-ке ұлғайту керек. Мәжіліс депутаты Аманат фракциясының мүшесі Нұржан Әшімбетов осылай деді. Партия жанындағы аграрлық кеңестің мүшелері аграрлық өнеркәсіптік кешен саласындағы өзге де өзекті мәселелерді қозғады. Атап айтқанда, азық-түлік өнімдерін нарыққа жылжыту жөнін айтып, субсидия туралы әңгіме өрбітті. Қазір толассыз жауған жауын егістік жинауға кедергі келтіріп отыр. Оған қоса бидайдың бағасымен бірге сапасы да төмендеді. Ауыл шаруашылығы министрлігі субсидия мәселесін ушықтырып жіберген. Мемлекет фермерлерге 171 миллиард теңге беруі тиіс еді, бірақ кешіктіріліп жатқан көрінеді. Партия мүшелері осы түйткілдерді тарқатуға қол ұшын береміз дейді. Ел басшысының жолдауында үлкен мәселе қозғалған осы аграрлық сала. Біздің Қазақстан осы Евразияның континентте осы тамақ өндіру орталығы болу мүмкіншілігі бар деп сондай мәселе қозғады. Содан кейін осы қайта өндеу, терең қайта өндеу тағамдарды сол мәселесін бүгін талқылаймыз. Ол да жолдауда анықталған.